Баршаңызга кайырлы күн. Бүгүнкү видеода булочки варёный сгущёнка менен жасайтын болабыз. Ол үчүн бизге ун кажет болот. Унду биз электен өткизип алдык. Түрүш, 2 жумуртка, кант, эртилген сары май жана де сүт менен айран кажет болот. Ыдысыбызга сүтүбүздү куябыз. Сүтүбүз жылы болганы дурус. Жана де бөлмө температурасындагы айраныбызды да куюп алабыз. Үстінен дрожжымызды саламыз, қантымызды саламыз. Жақсылап венчиктің көмегімен қантымыз ергенше араластырып алатын боламыз. 2 жұмыртқамызды саламыз. 2 жұмыртқамызды қосып тағы да бір араластырып аламыз. Және де үстіне бөлме температурасындағы немесе ерітілген сары майымызды құйып қосып тағы да бір араластырып аламыз. Үстіне бір шым-шым тұзымыз саламыз. Және де електен өткізілген ұнымызды бірден салып, жұмсақ етіп қамыр илейтін боламыз. Осылай мінеке қамырымызды илеп алдық, біздің қамырымыз жұп-жұмсақ. Енді осының үстін жауып, жылы жерге немесе бөлме температурасына 30-40 минутқа қалдырамыз. Біздің қамырларымыз жақсылап көтерілуі қажет. Үстін осылай жауып, бөлме температурасына 40 минутқа қалдырамыз. Біздің қамырларымыз мінеке 40 минуттай тұрды, жарты сағаттай. Жақсы көтерілген, қолға жабыспайды. Және де өте жұмсақ. Енді азырақ ұнымызды сеуіп, осының үстіне қамырымызды қойып, біз булочкаларымызды бөлшектеп бөліп алатын боламыз. Қамырымызды. Қамырларымызды бөлшектеп бөліп, ас үй тарасында мен 80 граммнан бөліп, өлшеп бөліп алатын боламын осылай. Және қайырып, күлше жасаймыз. Күлше жасап, үстін бір 15 минутқа жауып қалдырып қоямыз. Қалған қамырларымызды 80 граммнан өлшеп, формасын келтіріп аламыз. 80-70 граммнан бөлсеңіздер де болады. Ол өз қалауларыңыз бойынша. Енді біз осы 15 минутта қалдырған булочкаларымызды, қамырларымызды осылай жайып алатын боламыз. Видеода көрсетілгендей. Азырақ шұқартып, жайып аламыз. Және де үстіне варёный сгущёнкамыз саламыз. Варёный сгущёнка міндетті түрде сапалысын, жақсысын алған дұрыс болады. Варёнкамызды салып, осылай саусақтарымыздың көмегімен жақсылап бекітіп, біріктіріп аламыз. Өйткені духовкада біздің варёнкаларымыз ағып кетуі мүмкін, сондықтан жақсылап бекітеміз. Және де пышақтың немесе осындай кескіштің көмегімен осылай полоскалар кесіп алатын боламыз. Және де қолымыздың көмегімен екі жағын қайырып, икс қылып осылай булочкамыздың үстін әсемдейтін боламыз. Қайырған қамырларымызды астына жібереміз. Тағы да біреуін қазір жасап көрсететін боламын. Осылай варёнкамызды жақсылап біріктіріп, қамырымызды бүгіп аламыз. Кескіштің көмегімен осылай кесіп, екі қолымыздың көмегімен икс қылып, қамырымызды астына жіберетін боламыз. Енді осы біз формасын келтірген булочкаларымызды 15-20 минутқа үстін жауып қалдырамыз. Расстойкада тұруы қажет. Бойын алып, кішкене көтерілуі қажет. Бетіне жағу үшін біз жұмыртқаның бір сарысының үстіне 2 ас қасық сүтімізді құйып, жақсылап араластырып аламыз. 15 минут тұрған булочкаларымыз біздің бойын алып, осылай жақсы көтерілген. Осының үстіне жақпамызды осылай жағамыз. Кисточканың көмегімен жақсылап жағып аламыз.
біздің духовкамыз 170 градуста қызып тұрған болуы қажет. Қызып тұрған духовкамызға біз булочкаларымызды салып, қызарғанша пісіріп аламыз. Өте керемет дәмді болып шығады. Осылай мінекі қызарып пісіп шықты. Қызарғанша ұстасаңыз болады. Қазір ыстық боп тұр. Азырақ тұрып, ішін көрсететін боламын. Біздің булочкаларымыз осындай жұп-жұмсақ, асты барлық жағы жақсы піскен, жақсы көтерілген. Мінекі іші осылай толықтай пісіп шығады. Жасап көріңіздер, міндетті түрде астарың дәмді болсын.